Бірінші сыныптың материалдары 34 сағатқа арналып жасалған, жаңағы заманауи үлгіде, заманауи Ньютонның заңы. Балалар егер бірдеңе 34 аз Иә. екен. 34 сағат. Қазір сағаттар өте қысқарып кетті ғой бізде де. Қазір бір сабақта бір тарауды ғана өтеміз. Қалған тапсырмалар, практикалық есептер, эксперименттер виртуалды түрде. Бізде астындағы физика кабинетіміз бар, ол жерде де жабдықталған құралдармен практика жүргіземіз, теорияны да жүргіземіз, зертханалық жұмыстарды да жүргіземіз. Ішінде барлығы көрсетілген. Ол мұғалімнің бір жағынан көшірілмеді. Өзім жаздым, өзіміз жаздық, иә. Күні көрдіңіз ба, мысалы, жаңағы, иә, жауабын жазады, есеп номер берсе, осыны жіберсем болады. 8707. Назгүл. Айтсаңыз осы. Кезектеріңіз бар. Иә, өтті, иә, эксперттік сараптамадан өтті. Соны осы әріптестеріммен, сіздермен бөліссем деген ойдамын. Өзіміздің колледжде бірінші курс студенттері қолданады осы жұмыс дәптерді. Сол аудиторияға барамыз.